Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы статикалық құрылымдар, іздеу және сұрыптау. Мақсаты статикалық құрылымдарды қарастыру. Формальды түрде берілген автоматты өңдеуге жарамды ақпарат дерек деп аталады. Деректер құрылымы олардың семантикасын, сол сияқты оларды ұйымдастыру мен басқару тәсілдерін анықтайды. Деректерді өңдеу мен сақтауға компьютерді қолданған кезде деректер тип мен құрылымын дәл анықтау керек. Сол сияқты оларды сипаттаудың ең шынайы тәсілдерін табу керек. Деректер құрылымы мен алгоритмдер программа құрылатын материалды береді. Деректер құрылымы мен алгоритмді түсінбей, жақсы программалауын құру мүмкін емес. Деректер құрылымы мен оларды өңдеу процедураларын ұйымдастыру, бұл программаның дұрыс жұмыс жасау мүмкіндігін тексеру. Өзгеріп отыру белгісі бойынша құрылымдардың келесідей түрлері бар. Деректер құрылымы қарапайым базалық, статикалық, біздің бүгінгі қарастыратынымыз жартылай статикалық, динамикалық, файлдық деп жіктеледі. Соның ішінде біз бүгін қарастыратын статикалық құрылымдарға вектор, массивтер, жиындар, құрылым, кестелер жатады. Элементтерінің реттелгендік сипаты бойынша деректер құрылымы сызықты және сызықты емес деп бөлінеді. Сызықты деректер құрылымы картезиандық, жолдық, дізімдік болып бөлінеді. Сызықтық емес деректер құрылымына ағаштар, графтар, өрімдер жатады, немесе өрілген деп айтамыз. Деректердің статикалық құрылымдары дегеніміз, олардың өлшемі программаның бүкіл жұмысы кезінде, немесе құрылған сәттен бастап жойылған сәтке дейін өзгеріссіз қалатын құрылымдар. Сұрыптау берілген объектілер жиын, ұсынылған реттікпен қайта теріп орналастыру процесі. Немесе басқаша айтқанда, сұрыптау дегеніміз белгілі бір жиынтық элементтердің өсу немесе кему ретімен реттестіріп орналастыру. Сұрыптау әдістерін сызықтық құрылымдардағы сұрыптау және сызықтық емес құрылымдардағы сұрыптау деп екіге жіктеуге болады. Сызықтық құрылымдағы сұрыптау ол қою арқылы, таңдау арқылы, алмастыру арқылы сұрыптау деп бөлінеді. Оның ішінде қою арқылы сұрыптауға қарапайым қою, бинарлық қою әдістері жатады. Таңдау арқылы қарапайым таңдау әдісі жатады. Алмастыру арқылы ол стандартты алмастыру, шел әдісі, хауар әдісі деп үштірге бөлінеді. Сызықтық емес құрылымдардағы сұрыптау турнирлік және пирамидалық деп бөлінеді. Программалауда ең жиі кездесетін әрекеттердің бірі деректерді іздеу. Іздеудің бірнеше негізгі нұсқалары бар, және олар үшін көптеген әртүрлі алгоритмдер құрылған. Жалпы берілген элементті табуға жет деректер тобы нақтыланған деп есептеледі. Ақпаратты сұрыпталмаған деректер құрылымында табу, мысалы массивте тізбек іздеуді қолдануды талап етеді. Іздеу әдістері кілттерді салыстыруға негізделген және кілттердің цифрлық қасиеттеріне негізделген деп екіге бөлінеді. Кілттерді салыстыруға негізделген әдістер бұл тізбекті, бинарлық ағаш бойынша, фибоначчиев және интерполяциялық деп аталады. Кілттердің цифрлық қасиеттеріне негізделген бор бойынша хештеу әдістері деп аталады. Тізбекті іздеу ең қарапайым жүзеге асатын іздеу әдісі. Тізбекті іздеу деректер құрылымы элементтерін бастапқы элементтен бастап, сәйкестік табылғанға дейін немесе деректер құрылымының соңына дейін тізбекті түрде іріктеуден тұрады. Элементтерді іріктеу сызықтық сипатқа ие. Сондықтан мұндай іздеу сызықты деп те аталады. Тізбекті іздеу мысалдарын for және while циклдарымен
қарастырайық. C++ тіліндегі сызықтық іздеу функциялары келесі мысалда берілген. Мен жерде S1 іздеу арқылы for циклы қолданылады, және S2 іздеуінде while циклы қолданылады. Кілт салыстырылып тұрып бұл жерде шартты. Орташа жағдайда жүйелі іздеу N бөлінген 2 элементтерді, яғни берілген элементтер жартысын, ең жақсы жағдайда 1 элементті, ал нашар жағдайда барлық N элементті тексереді. Осылай алгоритм күрделігі what N түрінде өрнектеледі. Бұл іздеудің кемшілігі қаралатын массив көлемі үлкен болғанда бая орындалады. Бірақ егер деректер сұрыпталмаған болса, онда тек тізбекті іздеу қолданылуы тиіс. Енді келесі түрі іздеудің екілік немесе бинарлық іздеу массивтің ағымдағы бөлігінің орталық элементі мен іздеу кілтінің итерациялық салыстыруына негізделген. Әрбір итерация кезінде ағымдағы талданатын бөліктің ортасы табылады, яғни талдау аралығы тең 2-ге бөлінеді. Сондықтан да бұл іздеу әдісі өз атауын осы 2-ге бөлінуіне байланысты да алады. Сонда бір нұсқасы дихотомиялық типте аталады. Іздеу кілтін ағымдағы деректермен салыстыру сәтсіз болғанда, салыстыру нәтижесіне байланысты төменгі немесе жоғарғы жартылай интервал таңдалады. Процесс сәйкес келу табылмайынша немесе талдау аралығының ұзындығы бірге тең болмайынша жалғасады. Және егер мұндай сәйкестік табылмаса, онда іздеу сәтсіздігі белгіленеді. Бірден 127-ге дейінгі бүтін сандардың реттелген массивінде 40 сан іздеу процесі келесі суретте көрсетілген. Бұл жерде айтып отырғанымыздай сұрыпталып тұрған сандардың тізбегі беріліп тұр. Яғни 127 санын ортасынан бастап іздейді. Қарап отырсаңыз, 63, одан кейінгі жартысы 32, одан кейінгі жартысы 16, яғни 63-тен 16-ны алғандағы бөлігі, одан кейін міне 40 санына келеміз. Сонда 32-ден 16 болды, 16-ның жартысы 8, сонда 40-тың оң жағынан жерде 48-ді қараймыз, содан кейін 40-қа келеміз. Бұл іздеу әдісі тізбек іздеуден әлдеқайда тиімдірек, бірақ деректердің алдын ала реттелуін талап етеді, яғни сұрыпталып тұр. Алгоритмнің модификациялары бар. Бұл жерде ағымдағы жағдайы және оның өзгеру шамасы бойынша, яғни екі айнымалымен тексеріледі. Low, high, mid-тердің орнына. Біз қазір төменде қарастырамыз. Low, high, mid-ті. Яғни талдаудың төменгі жоғарғы шекарасы мен ортасы бұл үш айнымалы. Бұл әдіс ұқыптылықты талап етеді. Және екінші модификациясы қосымша кестелермен алгоритмі деп айтылады. Сонымен екілік іздеу функциясы C++ тіліндегі келесі түрде беріледі. Бұл жерде жаңағы айтып отқан low, high, mid қолданылып тұр. Жартысы қарастырылады. Mid, яғни екеуінің ортасы аралықтың. Фибоначчи санын қолданып іздеу деген іздеу түрі Фибоначчи сандар аралықты бөлу кезінде екінің дәрежелерінің орнына қолданылады. Бұл жағдайда бөлудің орнына қосу және азайту ғана қолданылады. Ол үшін Фибоначчи сандар кестесі немесе интервал ұзындығынан шыға отырып, оларды есептеу процедурасы қажет. Бұл әдіс массив өлшемі Фибоначчидің кезектігі N+1 санынан бірге аз болғанда оңай жүзеге асырылады. Іздеудің арнайы түрлері интерполяциялық іздеу, реттелген массивтерде адамның табиғи деректер іздеуінен басталады. Егер ізделетін K кілті кейбір KL төменгі кілтінің және кейбір KH жоғары кілтінің арасында екені белгілі болса, яғни бірінші формуламен, онда келесі салыстыру ағымдық KI позициясынан
екінші формула бойынша арақашықтықта жүргізіледі. Массивтегі деректер арифметикалық прогрессияда өседі деп есептеледі. Дәл осы алгоритм бойынша қағаз кітапхана каталогында немесе кітаптағы парақтарды іздеу орындалады. Бұл алгоритм тек арифметикалық прогрессия жағдайында ғана бинарлық іздеуден тиімді. Өйткені әрбір қадамда талдау интервалын M бөлінген 2-ге дейін емес, түбір асты N-ге дейін азайтады. Және егер реттелген деректер бір келкі таралса, орташа алғанда 2 негіздегі N-нің логарифмінің 2 негіздегі логарифмі шамасындағы қадамдарды талап етеді. Бұл алгоритмнің кемшілігі ішкі іздеу кезінде қосымша операцияларға кететін уақыт шығыны. Тағы бір арнайы іздеу жағдайы бұл жолға кейбір ішкі жолдың кіруін іздеу. Жолдан ішкі жолды іздеу үшін Байер-Мур, оның бірнеше модификациялары бар, және Кнут-Моррис-Пратт алгоритмдері пайдаланылуы мүмкін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.